Қазақстан аумағына дәрі-дәрмек заттарын әкелу процедурасы жеделдетілді. Бұл туралы Нұрсұлтан қаласындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен онлайн баспасөз мәслихатында айтылды. Коронавирустық инфекциямен күрестегі өзекті сұрақтарға денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мен вице-министр Ажар Гиният жауап берді. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың айтуынша, ел аумағына дәрі-дәрмек заттарын әкелу жұмысы дереу қолға алынды. Қазіргі уақытта қажетті құжаттарға қол қойылуда. Ем-дом препараттары қоймалардан кейін нарыққа түседі. Сонымен қатар Қазақстан бойынша дәрі-дәрмек бағасын бақылау жұмысы күшейтілген. Дегенмен алыпсатарлықпен айналысқан заң бұзушылар еліміздің 11 аймағында анықталды. Қазақстанда дәріні қымбатқа сатып, пайдаға кенелмек болғандар ұсталды. 6 шілде күні бір күнде полицияға 46 адам жеткізілді. Олардан дәрі-дәрмектің түр-түрінің 20884 қаптамасы, 2600 қаптамадан глюкоза мен ферейнол, 2200 қаптама ацетил салицил қышқыл, 654 қаптама парацетамол тәркіленді. Яғни пайда көру мақсатындағы саудалау жағдайы тіркелуде. Осы жағдайлар нарықта қоғам арасында дүрбелең туғызды. Бұл бағыттың алға жылжуына полиция мен қатар басқа да мекемелер өкілдері, әлеметтік желілердің белсенді пайдаланушылар көмектесуде. Алыпсатарлық фактілермен қатар дәріханаларда чек бермеу мәселесі де бар. Тұрғындар ем керек болған соң қымбаттаған дәрілерді сатып алуға мәжбүр. Сондықтан да ондай фактілер болса, біздің аумақтық комитеттің аумақтық департаментіне хабарлауға және басқа да тиісті органдарларға хабарлап, сол адамдардан түскен шағымның арқасында біздер ол жерде тексеру жүргізе аламыз. Заңды бұзған үшін бұндай адамдарға айыппұл салынады. 70-тен 1000 айлық көрсеткішке дейін. Сондықтан қазір ондай әрекетсіз жағдайларды тексеріп, халық алдында әшкерелуге мүмкіндік бар. Сонымен қатар денсаулық сақтау министрлігі жұмыс істеудің жаңа тәсіліне көшті. Яғни онлайн бейне қоңырау арқылы медициналық мекемелердің жұмысы бақыланатын болады. Елордалық дәрігерлер бұл тәжірибені іс жүзінде қолдануда. Жақын арада басқа аймақтарда да іске қосылмақшы. Соңғы мәлімет бойынша 9000-нан астам науқас инфекциялық стационарда ем алуда. Соңғы тәулікте 450 науқас стационарға түсті. Реанимация жағдайында ауыр және өте ауыр жағдайда 260 пациент бар, оның ішінде 12 жүкті және босанғаннан кейінгі әйел аурулар және бір бала бар. Осы пациенттердің 72% өкпені жасанды желдету аппаратында. Соңғы тәулікте 5 пациент реанимация бөлімінен әдетте палаталарға жағдайының жақсаруына байланысты ауыстырылды. Сонымен қатар жекеменшік медициналық орталықтармен бірлесіп жұмыс істеу туралы мәселе қаралды. Коронавирустық инфекцияны алдын алу және онымен күрес шараларына 114 миллиард теңге қаржы бөлінген. Айгерім Бозымбаева, Ертіс ақпарат.